Ауа-райының қолайсыздығына байланысты еліміздің бірқатар облысында жол қатынасы қиындады. Ескертуге қарамай алыс сапарға шығып кетіп, қар құрсауында қалғандарды құтқару жұмыстары жалғасуда. Тіпті ақтүтек боранда ермек іздеп балыққа шығып адасқандар да бар. Өңірлердегі ахуалды тілшіміз Руслан Нұрланұлы рет-ретімен баяндайды. Спасли нас, мы же шли пешком, бросили машину. Қарағанды облысында 1970 жылғы азамат 14 жасар баласымен балық аулауға шыққан. Жолда көліктері қарға батып қалған. Түнімен соның ішінде отырған. Жанармай таусылған соң жаяулатып қайтқан. Абырой болғанда аман есен табылды. Сондай-ақ Дубовка ауылының маңында жедел жәрдем көлігі жолдан шығып кеткен. Іште жаңа туған нәресте жасанды тыныс алу аппаратына қосулы болған. Құтқарушылар арнайы қауіпсіздік құралымен сәбиді келесі жедел жәрдемге салып ауруханаға жеткізген. Жалпы ауа райының қолайсыздығына байланысты аймақта жол қатынасы қиындады. Бүгін түс ауа бірқатар жолдар ашылғанша патрульдік бекеттерде 600 көлік тұрды. Соңғы 3 күнгі боранда жолда қалған 300-ден астам адам құтқарылған. Біз кәмелет жасқа толмаған 3 баламызбен Ресейден Ташкентке бара жатқанбыз. Алайда боран басталып кетті. Түк көрінбей көлігіміз қар құрсауында қалды. Төтенше жағдай қызметкерлеріне рахмет. Хабарласып едік, олар бізге дереу көмектесті. Енді мұндай ауа райында тәуекел етпейтін болдым. Ала машинаға автоматқа. Абай облысындағы Аягөз Үржар тас жолының бойында 60 адам қар құрсауында қалған. Оларға көмектесуге төтенше жағдайлар қызметінің бригадасымен бірге әскерилер де барды. Жолаушылар Аягөз бен Өскемен қаласына және жақын маңдағы жылыту орындарына жеткізілген. Аймақта бірнеше күннен бері ақтүтек боран соғып тұр. Ал Шығыс Қазақстандағы Өскемен таулы үлбі, Северное облыстық маңыздағы жол бойына қар көшкіні түскен. Күре жол алдын ала жабылғандықтан ешкім зардап шеккен жоқ. Жол дереу таудан түскен қардан тазартылды. Ауа райының нашарлауына байланысты облыстық төтенше жағдай департаментінде жедел штаб құрылды. Аймақта 10 уақытша жылыту пункті бар. Кешеден бері бірнеше бағыт бойынша халықаралық және республикалық автожолдар жабық тұр. Жамбыл облысында да қарлы дауыл соғып, жолда көлік қозғалысы қиындаған. Кеше және бүгін Жуалы Қордай және Алматы Ташкент Термез тасжолының бойында Сарысу ауданына қарасты Жаңатас Қаратау елді мекендері аралығында қар құрсауында қалған 40-қа жуық адам құтқарылған. Болған үш жағдайдың екеуінде жолаушылар автобусы қар басқан жолда жүре алмай сынып қалған. Өңірлердегі меншікті тілшілердің көмегімен Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы үшін.